Қайырлы күн, қадірменді теледидар көрермендері, әдеттегідей эфирде дәрігер кеңес хабары. Біз тікелей эфирдеміз. Біз бүгінгі студиямыздың қонағымен сіздерді жақынырақ таныстырып өтейік. Талдырған аймақтық венерологиялық тері аурулары диспансерінің дерматолог дәрігері Молдахметова Гүлмира Құсайынқызы бүгін студиямызда. Қадірменді көрермен, сіздердің экрандарыңызда біздің тікелей эфирдің номерлері тұрады. Соған өздеріңізге түсініксіз сұрақтар болып жатса, осы тері ауруларына байланысты сұрақтарыңыз болып жатса, тікелей эфирге шығуларыңызға болады. Естеріңізге тағы бір рет салып өтейін, байланыс телефондарымыз 8-78-82 Талдықорған қаласының коды 40-17-57 телефонына қоңырау шаласыздар. Ал егер WhatsApp-қа жазамын сұрақтарымыз бар десеңіздер, онда 8-744-8-747-75-68-161 номеріне хабарласуға болады. Сонымен бүгінгі эфирге қош келдіңіз, Гүлмира Құсайынқызы. Енді кешірім өтінеміз, мынандай ауыр кезеңде сіздер науқастарды қабылдап жатқан жұмыстарыңызды, уақытыңызды бөліп, жарты сағатқа болса да сізді шақырып отырмыз студияға. Енді дәрігер болғаны кейін барлық жағдайдан қабардарсыздар ғой. Міне, індет жүріп жатыр коронавируске байланысты. Оның үстіне біз естіп жатырмыз, сіздердің диспансерде жаңағы науқастарыңызды ауыстырып, сіздерде тері диспансерінде жаңағы стационар ашылған екен. 130 орындық қой деймі, әлде 80 орындық ба? 80-ге жоқ. 80-ге арналған. Енді қазір жұмыстарыңыз қалай жүріп жатыр? Жалпы науқастарыңызды қайда қабылдап жатырсыздар? Бұл тері ауруда қазіргі маусымдық ауру ғой, жалпы жаз айында тез қоздыратын. Сәлеметсіздер ма? Сәлеметсіздер көрермендер. Сіздің сұрағыңызға байланысты қазір енді жағдай қиын. Осы қиын жағдайға байланысты COVID-19 дейміз. Осы жағдайға байланысты біз өзіміздің аурулар жатқызатын диспансерімізді қазір провизорный отделение дейміз. Осындай бөлімше жасадық. Ол бөлімшеде 80-ге жоқ, 80-нен аса бізде аурулар жатты. Қазір жатыр 80-ге жоқ ауруымыз. Көбіне пневмониялар, тексеріп жатырмыз COVID-19-ға. Енді соған байланысты біз басқа жақтана да дайындалған дәрігерлер алып келдік. Ол дәрігерлер өздерінің уақытысы біткеннен кейін, олар да өздерінің... Арнайы осы COVID-ке байланысты. COVID-пен жұмыс жасайтын, науқастармен. COVID-пен жасайтын, жұмыс жасайтын жас дәрігерлер алып келдік. Сол дәрігерлеріміздің уақытысы біткеннен кейін, олар енді өздерінің ауылдарына кетті. Бізге қазір кезде дәрігерлеріміз тағы да керек болып жатыр. Дайын, жетіспейді дәрігерлеріміз. Профессиональный дейміз ғой, дайын осы COVID-пен өткен мамандар керек. Өзіміздің біз ауруларымызды ол жерден шығаруға тура келді. Біздің енді ауруларымызды біз енді далаға қоймаймыз. Біздің де аурулары өте күрделі. Қазіргі COVID-19-ға байланысты стрестен аурулардың жағдайы ушығып тұр. Осыған байланысты біз күншуақ санаторияны өзіміздің ауруларымызды ауыстырдық. Қоныстандырыңыздар. Иә. Бұл ана күншуақ деген біздің облыстық аурухананың жанында, жоғары жағында, бірақ жақсы жерде орналасқан ғой, бұрынғы туберкулез санаторий ғой балаларға арналған. Ол жер өте ыңғайлы, таза ауасы, кең, өте ауруларға ыңғайлы жағдай болды. Біз сол жерде қабылдап жатырмыз өз ауруларымызды. Ол жақта ем-дом жүргізіліп жатыр. Өзіміздің, біздің дерматология ауруларында біз ем-домдарын жүргізіп, сол жерден шығарып жатырмыз. Жоқ, жағдайым жоқ, қазір ақшам жоқ деген ауруларды да сол жерге өзіміз тіркеп, сол жерге кіргізіп емдеп жатырмыз. Көмегіміз көрсетіп жатырмыз. Бәрі бұл уақытша ғой. Бұлар енді қазірше уақытша. Біз енді мына Алла бұйыртып осы COVID-19-дан құтылған кезде енді әр нәрсе өзінің орнына кету керек қой. Өзіміздің стационарды қайтадан алып, сол жерде өз ауруларымыз жүргіземіз деп ойлаймыз, енді Алла жазса. Соған аман есен жетейік деп ойлаймыз. Енді Гүлмира Құсайынқызы, өзіңіз тікелей жұмыс жасап жатқан мынау тері аурулар жөніне
тоқталсақ. Жалпы тері аурулар дегеніміз не? Бұған қандай түрлер, тері ауруларын қандай түрлер жатады, және оның жұқпалы түрі, соның жұқпасыз, мынау созылмалы түрлер де болады ғой. Енді сіз біздің көрермендерімізге жалпы мынау жаз маусымдық кез ғой, жалпы мынау нағыз шаң, тозаң дейміз, мынау су түрлі шынын айту керек, ең бір қоздырғыштардың нағыз бас көтеретін кезең ғой. Осы аурулармен қалай жұмыс жасап жатырсыздар? Жалпы неден басталып, кішкене соған тоқталып өтсеңіз, тері ауру, көп адамдар мысалы айыра алмай жатады тері ауруларын, мысалы аллергиялық аурулар болады, терінің жақпа басқа да жұқпалары болады, соған толық мағлұмат беріп өтсеңіз. Енді дұрыс айттыңыз, айыра алмай жатады деп, өйткені оны айыру өте қиын, маман ғана айырады. Мына тері ауруында қазір мысалы ковидке байланысты температура болып жатады, иә, ол кейбір мына тері ауруларында воспаление дейміз, асқыну болып жатқан кезде, қабыну процесі болып жатқан кезде, ол жерде де жергілікті температура болып тұрады, дене қызуы болады. Сол кездерде мысалға сол терінің бөртпесіне байланысты біз ажырата білуіміз керек, ол инфекционный менингитте болуы мүмкін, ол инфекционный ветряный оспада болуы мүмкін, ол гематологический ауруларда мүмкін. Сол үшін біз оны ажырату өте қиын, оны тек қана маман ажыратады. Сол үшін тер аурулары кезінде бірінші маманға келіп көріну керек. Сонда бізде енді көбіне қазіргі мына жағдайға байланысты дейміз ғой, тер аурулары көп асқынып жатыр. Олар өздері білмейді неден асқынып жатқаны. Қазіргі жағдайға байланысты үйде отыру карантиннің өзі де қиын болып жатыр. Жұмыссыздықта... Сонда сіздің сөзіңізді бөлейін, сіз жаңа асқыну деп айтып отырсыз, тер ауруымен ауыратын адам, сонда мына ковид жұқпасы да әсер етіп отыр деп айтып отырсыз? Ковид жұқпасы да әсер етіп жатыр. Стресс. Стресс алғаннан кейін, адам ағзасы стресс алғаннан кейін, бұл жаңағы тер аурулары қозады. Тер аурулары қозады. Сол себепті қазіргі жағдайға байланысты бәрі үйде отырып, тынышталып, мына қазір Балқашқа барып келдім дейді бағана, бүгін біреу тоже тер аурусымен келіп отыр. Енді Балқашқа баратын қазір ондай жағдай жоқ. Балқашқа көлге барған ғой. Көлге барған. Енді көлге баруға болмайды қазір десе де, көлге барып келген өзінің экземасы қозып отыр. Ана судан кейін. Судан кейін қозып отыр. Ол түсінбейді. Сіз көлге қазіргі жағдайда шықпаңыз, сіз үйде отырыңыз, күн тигізбеңіз теріңізге, ондай нәрсені көп адамдар түсіне бермейді. А күннің сәулесі түскеннен кейін мынау ыстықтан ол одан да қозуы мүмкін. Күннің сәулесі оны теріні қоздырып жібереді. Тері аурулары одан сайын асқынып, үстіне инфекция қосылуы да мүмкін. Ал соның ішінде луштың өзі тері ауруына өте кері әсер етіп жатады. Қазіргі кездегі өзі біз айтамыз, сағат 10-ға дейін, 5-тен кейін деп, оған халық енді көбі біле бермейді. Сондай кезде де ғана шығу керек күн сәулесіне, сол кезде ол пайдалы. Сіздің расында айтқан ойыңыз дұрыс. Көп адамдар, мысалы біз рас, көлге барғанның жөні осы екен дейміз, таңертеңнен кешке дейін осы көлден шықпай суға түсіп жатады да, арты сондай бөртпелер, түрлі ауру. Керісінше біз айтып жатады ғой, мысалы біз суға түсу маусымының қай кезде адамның ағзасына, теріге пайдалы екенін немесе кері әсер ететінін білмей жатамыз. Ол рас қой. Мысалы күннің қатты қызған кезі, таңертең сағат 8 бен 10 11-дің арасында түсу керек. Түске қатты қызған кезде түсуге болмайды. Содан кейін 5-нен кейін сағат 5-ке дейін түсу керек, кешке қарай түсу керек. А бізде адамдардың көп психологиясы ғой, міне таңертең бір күнге шықтым, болды. Мен таңертең кешке дейін суға түсуім керек деп сондай ойда болады. Судан ол бала онымен қоса өзінің балаларын алып алады. Ол балаларда судырып болып жатады аяқтарында. Ол неден екенін білмейді. Ол жерде дәрігер бар ма жоқ па ол белгісіз. Сол үшін қазіргі уақытта тоқтату керек кішкене болса да. Иә, бізде псориаз деген ауру бар, соған мына Алакөлдің суы көмектеседі уақытша бірақ. Бұлардың бәрі көбіне мына нервный стресс дейміз ғой, осы нерв жүйкесіне байланысты болып отырады. Енді таза ауаға шыққан дұрыс, көлге де шыққан дұрыс, бірақ өздерінің уақытысы болады олардың. Өздерінің кезеңдері болады. Обострение дейміз ғой, асқыну кездерінде ол кезде сразу барып түсе салып, міне мен жақсы болуым керек емес, емдеп барып ремиссия кездерінде осылай түсіп өзінің жөнімен түсу керек. Демалып ал түсте екен деп бағанағындай таң атқалы кеш батқалы судан шықпай қою әрине ол болмайды.
Сол үшін енді бұна тері ауруларына келгенде, бізде көбіне бағана псориаз. Сонан кейін атопический дерматит дейміз көбіне, экземалар. Осылар қазір өте көп қозып жатыр. Осы енді... Жаз айында? Иә, жаз айларында. Бізде енді бағана сіз айтқан жұқпалы аурулар, микоз дейміз, олар жұқпалы грипковые заболевания дейміз, саңырауқұлақты аурулар осы жаз айларында. Біз мына ковид болмай тұрған кезде оқушылармен, студенттермен жұмыс жүргізетінбіз, барып лекция оқитынбіз. Сендер мына жатақханада тұрғанда бір аяқ киім кимеңдер, бір орамалмен сүртінбеңдер, гигиена сақтаңдар, осындай ауру бар, сендер бір-біріңе жұқтырасыңдар деп. Сол кезде студенттер сұрақ қойып, жақсы болатын, ол кезде бізде азайған, қазіргі кезде көбейіп отыр. Өйткені жұмыс қазіргі жағдайға байланысты жұмыстар жоқ дейсіз. Тоқталып қалды, иә. Өйткені біз оларда енді қазір үйінде ғой бәрі. Шамамыз келгенше біз келген аурулардың өзіне бәрін түсіндіріп айтып отырамыз. Енді ол денеңе бір кішкене қызарып зат шықса да адам баласы болғаннан кейін мынау не деп жүгіріп көрсетеді ғой қышығаннан кейін. Оның біз көмектесіп жатамыз. Ал өздеріне мысалға қазіргі тамаққа байланысты да цитрусовый дейміз, қызыл жасыл сары түсті, сүнге малина қазір шығып жатыр, клубника дейміз, осындай заттардың бәрін жемеуге шақырамыз. Жемеген кезде оларда біреу екеу, бізде мына балалардың көбі тәтті жейді, мына тәттіден болып жатады, бұл неге кетпейді дейді. Дневник жазыңыз десе дневник жоқ, ол балаларда кетпейді, өйткені ол бала кола да ішеді. Бағанағы магазиннен сатып алып керек затының бәрін алып береміз, а бірақ кожа денедегі терідегі зат кетпей тұр дейді. А біз оны кетіру үшін бірінші өзіміздің диетамызды гипоаллергенная диета дейміз, сол гипоаллергенная диетамыз сақтауымыз керек. Қазір өзіміздің үйдегі мына ковидке де байланысты, ковид-19-ға байланысты сорпамызды өзіміздің қазақтың сорпамызды ішіп, сол суға буға пісіріп, көп сұйықтық ішіп отыруымыз керек үйде. Оның өзі тері ауруларына жақсы әсер етеді. Мында бізде бір сұрақ келіпті, дейді. Менде сұрақ бар дейді, үш баланың анасымын дейді. Карантин кезінде қазір бір минутқа. Бұл сұрақ сіздіге қатысы жоқ екен, бұл мынау 42500-ге байланысты сұрақ қойған екен. Үш баланың анасымын дейді карантин кезінде, жарайды оның, бізге бүгінгі сіздің неңізге сұрағы келмей тұр, сондықтан басқа уақытта жауап береміз. Әрі қарай жалғастыра берейік. Содан кейін мына біз айтып жатырмыз ғой, псориаз дедік. Бұл жалпы бұның тегі неден шығады? Бұлар неліктен ұзақ уақытқа дейін емделуге жатпайды? Бұның нақты емі жоқ қазіргі кезде. Біз ремиссияға береміз. Нақты емін тапқан адам Нобельске премия алады деп отыр. Енді ол бұрыннан келе жатқан ауру, көбіне мына тұқым қуалауы мүмкін. Біз сұраймыз, мамадаң, әкеңде, шешеңде болды ма деп. Балаларда кездеседі. Бұрын балаларда өте сирек кездесетін, қазіргі кезде псориаз балаларда каплевидный дейміз кездесіп отырады. Енді бұл көңілге, конечно, қуантарлық жағдай емес. Өйткені балаларда псориаз деген ол біз сол қалпы... Қауіпті дейсі ғой. Иә, біз сол қалпы қалып қалуымен күресеміз. Өйткені ол өте қауіпті. Ол денесінің бәріне жайылып кетсе, ол псориатический артропатия дейміз, суставқа дейін бәрін поражение зақымдайды. Бұл көбіне стрестен болады. Біз стресс... Енді кішкентей балада қайдағы стресс мысалы? Иә, кішкентей балада стресс жоқ. Бұл көбіне балаларда тұқым қуалауы болуы мүмкін. А балаларда да стресс болып жатады, өйткені үйден шықпайды ғой. Қазір міне біз қай уақытта далаға шығамыз? Біз жер үйде тұрғандықтан бізде білінбейді. Ал мынандай қамалып отырған төрт қабатты үйде отырған балаларға ол білінеді. Олар қозғалыста жүрген балалар, оларға ол да стресс болып есептелінеді. Бәріміз үйде отырып, балаларға да айғайлап ұрсамыз ғой. Мынауың былай, мынауың былай емес деп. Сондықтан балаларымызға да енді қазіргі жағдай қиын. Еркіндік жоқ дейсіз ғой кішкене. Иә, қазір қиын болып тұр. Гүлмира Құсанқызы, осы жерде тағы да бала демекші, мынандай сұрақ есіме түсіп тұр.
жаст балалар, мектеп оқушылар, мысалы, 8, 9, 13, 14, 15 жасқа подросток дейміз ғой, мысалы, жас өспірім кезінде. Қыз балалардың болсын, ер балалардың болсына, маңдайына, немесе бетіне көбінесе бір үгірей дейміз, бөртпелер. Кей кездерде осы асқынып кетіп жатады. Дұрыс айтасыз. Немесе оны алдын алу үшін, немесе қыз балалар әрине беттеріне шыққаннан кейін өздерін қайстанады, осын кейін қалай болсылай үстіне көрсетпейміз деп түрлі таналқыларын, кремдерін жағып жатады, ол кер әсер етіп жатады. Осыны қалай емдеуге болады? Жалпы бұл неден шығады бұл бәле? Дұрыс айтасыз. Біз келіп жатады, ол қыздар сол осы 12-13 подростковый период дейміз ғой. Өсіліп жетілу кезең уақытысында дамиды, өйткені онда гормональный өзгерістер болуы мүмкін. Көбіне эндокриндік өзгерістер. Біз айтамыз, гормонға барып тапсырыңыз, эндокринологқа барыңыз, өзі бауыр жасатыңыз, паразиттерге де тексереміз. Осындай жағдайлар қазір кішкене ограничение дейміз ғой, қазіргі жағдайға бас солай болып тұр. Бірақ кейбіреуі косметологқа барады да, косметологтан массажын алады, солай болады. Тазалайды. Тазалайды. Ол дұрыс емес. Бірінші оны демодекоз дейміз, бірінші клешқа тексеріп алу керек. Егер демодекоз табылса, клеш бірінші клешін емдеп алу керек. Сүнген бар болар косметологқа. Ал бағанағы тексергендердің бәрін... Клеш дегеніңіз жаңа құрт қой. Демодекоз деген, не кәдімгі... Көзге көрінбейді. Кішкентай, ол көзге көрінбейді. Ол только біз сасков аламыз өзімізден ғана, сол кезде ол демодекоз табылғанда ғана микроскоппен көреді, сол кезде ғана біз найден демодекоз дейміз, сол кезде біз оны емдейміз. Емдеп біткеннен кейін барып косметологқа баруға болады. Сонан кейін ол жерде қабыну процесін тоқтату керек. Ар жағында балалар сығады, сыққан кезде ары қарай ол инфекция кіре береді, ол жерде ірің толып қалуы мүмкін. Ірің ол ары қарай теренге кірген сайын, оны емдеу өте қиын. Біз айтамыз, сықпай келіңдер. Алдында косметологқа бармай келіңдер. Міне, әсіресе қыз балалар бағанағы сіз айтпақша беттеріне жағып-жағып, ол инфекцияны одан арман түсіреді. Иә, ол бетінде ғана емес, кеудесінде, арқасында, мына балаларды біз армияға жіберіп жатамыз, ол да қиын. Ертең терлейді, ол одан сайын өршіп өтеді. Бізге келеді, бізде емдеп өзіміз схемалары бар, емдеп солай шығарамыз, бірақ ұзақ уақытқа емделеді. Сіздің сөзіңізді бөлейін, сұрақ бар екен, тыңдап тұрмыз, сұрағыңызды қойыңызға болады. Саламатсыздар ма? Саламатсыз. Менің балам мына далада жұмыс жасап еді, соны шешініп тастап енді беліне дейін майкасыз. Содан бері мына денесінде мынандай аппақ-аппақ дақтар пайда болды. Тураны не сияқты? Ақтаңылақ. Ақтаңылақтар сияқты, витилиго да емес. Бірақ осы күннің күйді, сол күйгеннен кейін ана терісі сыпырылып түсті. Содан кейін мынаны аппақ-аппақ әлгі леопард сияқты тенесі сонда деп болып кетті да беліне дейін. Ары қарай барған жоқ, ашық жері сол күнге күйген жері. Сол енді бір жыл болды, өзі кетеді деген кетпеді. Мына жаздың кезінде қазір мен оған шешінбе деп футболкасын, майкаларын кигіздіріп жүремін үнемі. Соң кейін қыздырынба деп күнге шығармай жүрмін. Айымдеу. Кете ма, сол неге көрсетілмедік біз, өзі кетеді ол деп айтқан еді. Соны қалай кетеді? Шыққанда ем жасалған жоқ па сонда? Ем жасалған жоқ, соны мен ойлап тұрмын, не істеу. После сол үшін ажықтан кейін ғой негізі сол болды. Аппақ болып ағарып кеткенде. Көбіне бетінде ма? Бетінде емес, арқасында. Арқасында. Білегінде мына вот именно күннің сәулесі түскен жері тікелей. Сол жерлер нетіп кетті, күйіп, суланып, содан кейін теріс бір сыпырылып шықты, бірақ сол жерлер қалып қалған. Ол балада соның ішінде дерматит болған ғой. Ол тері өзінің қалпына келу үшін терінің өзінің витамині, Е витаминдері бар, Е витаминін жұқалап жағу керек. Сүнген ол баланы қалпына қазір келмесе, іш құрылысын паразиттерге тексеру керек. Сүнген өзі бауыр дейміз ғой, бауырын тексеру керек. Олардың бәрі кеткеннен кейін теріге күтім керек, бепантен біз крем жағамыз, ол ұзақ уақытқа дейін жағылу керек. Бұл бұрынғыдары ауылды жерде айтушы еді ғой, ақтаңлақ деп. Балалардың маңдайына, бастарына көп өсіп, шаштың арасына домалақ-домалақ болып теңбіл. Ол ақтаңлақ емес пе? Жоқ, әлде ол экзема ма? Жоқ, бұл солның ішіне дейміз, күннен болған. Мамасы айтып отыр ғой, күннен кейін осындай шыға бастады, сыпырылып түсіп қалды деп отыр ғой. Ал енді жаңағы мен есімде бар, кішкентай балалардың шаштарын тақырлап алып тастайтында, мына домалақ-домалақ бөртпе сияқты суланып тұрады. Оны қандай... Ол
Ол суланып тұрғаннан, ол суланады көбіне аллергический балаларда суланып тұрады. Шаңнан, тозаңнан болады. Ол да жұқпалы ғой. Ол да жұқпалы. Жұқпалы ма, жұқпалы емес па, оны біз көбіне басынан гривок қаламыз. Кешіңіз, сөзімізді бөліңіз. Қоңырау бар екен, тыңдап тұрмыз, сұрағыңыз қоя беріңіз. Алло. Иә, қоя беріңіз. Тыңдап тұрмыз. Ай, қоя беріңіз сұрағыңызды. Мен апрель кезінде үстіме денеме андай сызықтар қызылдар шығады. Сосын кішкене қысиды. Тамақ ішкен сайын, тамақ ішкенде. Әсіресе кешке жақын. Сосын ұйықтаған кезде бірақ кетіп қалады. Қай жеріңізге шығады? Ой, аяққа шығады, иыққа шығады, балтырға да шыға береді. Қышиды, иә? Қышиды дейді. Бөртпелер ғой. Ешқандай ем байла, ем жасаған жоқсыз ба? Аллергологқа барсам бір неге көмектеспеді. Сізге тікелей ондай кезде дерматолог тері ауру. Оны біз көрейік, келіңіз. Бізде қазір онлайн. Сіз қай жерден хабарласып тұрсыз? Алматыдан. Алматыдан. Сіз бірінші, сіз айтыңызшы мама ретінде. Бірінші дерматолог дәрігерге көріну керек. Ол бағана қышиды дейміз. Біз папула ма, гиперемия ма, қандай, теріде қандай өзгеріс болып жатыр. Элементтері көп қой. Соны анықтап алып, сонымен диагнозды дұрыстап қою керек. Қышығанда көбіне бұл аллергический. Ол өзі кетеді деп отыр ғой бұл кісі. Организмге... Кешке ғана қарай кетеді дейді. Аха, организмге антиген, антитела дейміз ғой, бір организмге бөтен зат түсіп отыр. Соны біз мысалға өзімен анамне жинаған кезде анықтап сол затты устранять ету керек. Сөнген оның элементтеріне байланысты диагнозын дұрыстап қойып, лечениесі дұрыс жүреді сол кезде. Енді бұл кісі шатасып аллергологқа барған екен ғой. Аллергологқа емес, бірінші дерматологқа барыңыз, иә. Дерматолог өзінің ауруын тапса айтады, менің ауруым өзінікі болмаса, ол аллергологқа жібереді. Аллергологқа баратын кезде... Енді анау апрель айынан бастап, сәуірден бастап ауру жүр екен, уже 3 ай болып қалды, 4 ай. Ол аллергический болса, біз қанда өзгерістерді білеміз. Жалпы қан анализінде эозинофилез болады, иммуноглобулин Е жоғары болады. Сол дифференцировать дейді ғой, екеуін ажыратып алу керек. Сонда барып диагнозы дұрыс, лечениесі дұрыс жүреді бұл кісіде. Ал енді біздің мынау сұрақтар түсіп жатыр. Осы сіздерге кожаны жаңағы тері дерматологсыз ғой сіз. Тері ауруларын емдейтін дәрігер мамансыз. Қазір енді жаңа қоныс ауыс, күншуақ әстердің стационарларыңыз көшіп кетті. Ал өздеріңіз емхана қай жерде қабылдайды? Адресіңіз, мекен жайыңызды айтсаңыз. Мүмкін кейбір адамдар шатасып, жете алмай жатуы да мүмкін. Мысалы, анық мекен жайларыңызды айтып қойсаңыздар. Біз Ақынсара 186-да тері венерологиялық поликлиникасымыз. Осында келеді. Біз көреміз, немесе бізде онлайн де қабылдап жатырмыз, біз суретін көреміз, ауру мен анамне жинаймыз, сөйлесеміз. Егер ауру асқынған түрде болатын болса, біз өзіміздің бағана күншуақ санаторий жағына жібереміз, жатқызған. Жатуға? Иә, егер асқынбаған жағдай болса, өзіміз сол поликлиникада емдейміз. Ал енді өзіңіз жасыратын жоқ, соңғы жылдары мынау жыныс қатынас арқылы жұғатын аурулар көбейіп кетті. Гонорея деп айтамыз, сифилис деп жатырмыз, түрлі трихомона түрлері. Енді соған тоқталып өтіңізші, қазір жағдай қалай өзі? Қазір енді әсіресе өзіміздің қара көздерде кездесіп жатады, мынау сифилис, мерез ауруы дейміз. Бұл тек қана жынысты қатынас ауруымен беріледі. Бытовой деген өте сирек. Тұрмыстық жағдайды да. Көбіне бізде қазір аяқ ауыр әйелдер келіп жатады. Біз реакция Вассермана дейміз, бізде ЕРПГ-мызда бар, анализдеріміз тексерілетін, тегін тексеріп жатырмыз. Солармен анализге қарап диагнозын қойып. Сонда мерез ауруымен жұқтырған аналарда бола ма, кездесе ма? Олардың күйеулерінде де реакция Вассермана положительный болып тұрады. Олардың әйелдерінде де реакция Вассермана положительный болып тұрады. Сонда біз екеуінде, күйеуінде, әйелінде, әйелі бірінші өзіне ем алады, ем алып біткеннен кейін
ішіндегі баласына ем алады. Ол әсер етуі мүмкін ғой балаға? Балаға әсер етуі мүмкін. Уақытысымен бірақ келіп, емделсе, жақсы нәтиже беріп жатыр. Бірақ оны біз уақытысымен ұстауымыз керек соларды. Бізде қазіргі жағдайға байланысты мына жұмыссыздық, ақша жоқ, жағдай жоқ, соған байланысты қыздардың да көбі сондай жаман нәрсеге барып жатыр-ау деп ойлайсың. А бірақ енді бұл дұрыс емес. Өйткені оның көбі мына орталық нерв жүйесіне дейміз ғой, салдандыруға дейін алып келеді оның Егер емделмесе. Последствия, емделмесе врожденный сифилис туылады. Сол үшін біз сонымен күресеміз. Біздің балаларымыз туа біткен сифилиспен ауырмау керек. Біз сол үшін роддомдарға барамыз, өзіміз барып консультация беріп лечение жасаймыз. Сондай тіркелген фактілер бар ма бізде мысалы? Енді пока енді балаларда жоқ, а сифилис ерлер әйелдер арасында екі қабат әйелдер арасында кездесіп жатыр. Біз солармен жұмыс істеп күресіп отырмыз. Ал нәтижесі қалай болады? Нәтиже результат дер кезінде келіп жатса. Иә, нәтиже бар. Ары қарай өздерінің не поведение дейміз ғой. Өздерінің жыныстық қатынасы қалай айтсақ екен? Гигиеналық өздерінің жағдайы, ағзалары. Өздерінің әйелдерін мысалға жұқтырмау сатысында жүрсе, онда ары қарай жазылады. Біз екеуіне де ем қабылдап жүреміз ғой. Сифилис ауруынан жұқтырған кезде сол жұқпадан толық айыға бола ма? Толық айығуға болады, бірақ оған жылдар керек. Уақызақ. Бір жыл, екі жыл, үш жыл бағына айтып отырғаным сол, егер сіз жыныстық қатынасты дұрыс өзіңіздің қолдана білсеңіз ғана, сіз ол аурудан толық айығып шыға аласыз. Ал егер де сіз басқа жүріспен жүретін болсаңыз, ол аурумен толық айықпай, сіз қайтадан жұқтыруыңыз мүмкін. Қайтадан асқындырып кетуіңіз мүмкін. Қайтадан асқынады олар. Асқынғанда қайтадан жұғады, жұқтырады қайтадан. Сол үшін мерез аурумен ауырмас үшін біз мына бағана айтып отырмыз ғой, мекемелерге барып, әсіресе жастар жүретін презерватив қолданып, сондай сақтық шараларын жүргізу керек. Осындай-осындай бөртпелер болады, сол кезде байқау керек, жыныс мүшелерінде жара пайда болады, сол кездерде тез арада тексерілу керек, шаштары түсіп жатады, сол кездерде тез арада тексерілу керек. Соның бәрімен жұмыс деп айтып отырамыз. Кешіріңіз, сұрақ бар екен. Тыңдап тұрмыз көрерменнен сұрағымызды. Сәлеметсіз бе. Мына шаш күтім жайлы сіз не айта аласыз? Өйткені мына қазір неше түрлі мына қайызға не пайда болады, сонымен күресе көрсе, соған сіздер дәрі-дәрмек алуға бола ма? Шаш түсу жайында не айта аласыз дей ма? Иә, шаш күтімі байланысты. Шаш күтімі, шаш күтімі ол мысалға бізде қайызға. Қайызғақ, біз оларға бірінші бағанағанде грибок тажатып аламыз, бар ма, жоқ па? Бар болған жағдайда противогрибковый шампундар бере аламыз. Жоқ болған жағдайда күтім жасаймыз, витаминотерапия бере аламыз жазып шаштарына. Ол енді шаштың түсуінің себептері көп қой. Мынандай жерден шаш түсу себебі болуы мүмкін. Эндокринканы тексеріңіз, сөнінген бағанағанде паразитке тексеріңіз, бауырыңызды тексеріңіз. Сондай нелер беріп отырамыз, ұсыныстар. Көрермендеріміз, сіздердің қазіргі мекен жайларыңыз анықтап сұрап жатыр екен, қайталап тағы да бір рет асықпай дұрыстап айтып берсеңіз, өйткені жаңа дұрыс естімей қалған ғой деймін. Ақынсара 186 Талдықорған қаласы. Талдықорған қаласы орталықта Ақынсара көшесі. Ақынсара 186 номері. Телефон, байланыс телефондар, мүмкін телефонмен де хабарласуларын кеңес алуға болатын шығар. 877-572-1854. Тағы қайталап айтсаң. 877-572-1854. Жаңағы жұмыс телефоны бар ма? Жұмыс телефоны бар, бірақ бізде қазір мына COVID-19-ға байланысты олар бос емес, оны бере алмаймын. Болмайды, ол да тікелей анау горячий телефонда ғой. Иә, олардың жұмысы қазір көп, уақыттары да жоқ. Енді Гүлмира Құсайынқызы, жалпы мынау инфекциялардың түрлі инфекциялардың асқынуы бедеулікке, ер адам бедеулікке, әйел жандарды бедеулікке әкелуі мүмкін бе? Қандай қысқа тоқталып өтсеңіз, өйткені ол біздің уақытымыз азайып аз екен. Қандай нақты қандай аурулар жалпы мынау бедеулікке әкеп соғады соңы? Гонорея, хламидия, осы гарданелла деген аурулар бар.
осылар микоплазма, уреплазма, бұлардың бәрінің дер кезінде уақытысында емделмесе, бедеулікке әкеп соғады. Сол үшін жыныстық қатынасты тек қана өзінің сақтық шарасымен қолданып қана жүру керек. Өйткені бұндай аурулар бізде көп кездесіп жатады. Бағанағын дейі жүкті әйелдер арасында да біз ана балаға жынысқа кет қалмас үшін біз дер кезінде емдейміз. Іштегі шаранаға кетпеу үшін. Иә, өзінің уақытысы бар. 12 аптаға дейін емдейтін, 20 аптадан кейін емдейтін өздерінің уақытысы бар. Соған байланысты мына көбіне біздің қазақтың ер азаматтарына айтатынымыз, егер әйеліңіз жүкті болған кезде, сіз өте сақтық шарада жүруіңіз керек. Өйткені әйеліңізге де... Кездейсоқ кездесулерден сақ болу керек. Иә, кездейсоқ кездесулер деген өте жаман қазіргі кезде. Олар кездесіп жатады бізде ондай арулар көп. Енді бізге тікелей эфирдің уақыты бітті деп қайта-қайта мазалап жатыр, тоқтатуды сұрап жатыр. Енді Гүлмира Құсайынқызы, мен ойлап отырым, тері аурулар жайлы біздің көрермендеріміз біраз мағлұмат алды ғой деп, кішкене сауаттарын ашып жатырмыз деген сияқты сіздің уақытыңыз бөліп өзіңіз келіп жатырсыз. Енді сіздің осындай қиын кезде келіп мына бізге сұхбат бергеніңізге көп рахмет айтамыз, кеңес бергеніңізге. Енді көрермендер өздері есіп жатса бара жатар, жаңа мекен жайында айтып отырсыз. Енді еңбектеріңізге табыс тілейміз. Рахмет. Тер аурулары мен ауырған адамдардың саны аз болсын деп тілеймін. Әрине, оған сіздер тікелей атсалысып жатырсыздар. Көп рахмет. Қадірменді теледидар көрермендері, осымен бүгінгі хабарымызды аяқтаймыз. Тікелей эфирдегі бүгін студияда қонақта болған Талдықорған аймақтық тері венерологиялық диспансерінің дерматолог дәрігері Гүлмира Құсайынқызы. Осымен хабарымыз аяқталды. Келесі эфирде кездескенше сау саламатта болайық.